Бул менин проблемам, бул менин өмүрүм деп. Бир кызды жерге турап шак кетип ала. Кар болду. Бир кыз 2 саат кар болду. Ойланган го энди. Келди. Жарайт. Мен көкөй апа, көкөй апа. Жарайт. Бирок бир шартым бар. Әдейін болсын дейді. Содан сөйтіп біз өзіміз жаңағыдай ол былай болды. Ана қызда келіп қабылдамаймыз. Әгі бар ғой әгі госприемка деген сияқты. Торысын ана қызда келіп қабылдамаймыз. Біреу орысша сөйлейді, біреу кәріс шатсыз, біреу анау шатсыз. Қабылдамаймыз. Әбден шаршап. Сөйтіп жүргенде қызық оқиға болды. Менің кітабым шықты ғой әрекет. Соны аңыз адам деген журналға менің интервьюім шықты Айқармаметке. Сосын мен оны жұмсадым. Мен Алматыда болдық ол кезде. Досым үйіп жатырмын. Сосын Олжас деді барып алып келші мені. Бір 10 шақты нөмер алсашы, туысқандарға береміз. Сосын кеттім барсам, келін мен келін сол жерде практикада тұрады екен. Журналист қой, практикада езді оқиды. Сонда аңыз адамда практикада жүр екен. Сосын Олжас айтты, мен осындай ғой. Омар Жәлелдің баласын сол интервью алып, интервью шығардым сол. Ең жақсы. Сосын. Сөйтсе, ол кісінің атасы, жаңағы сіз шалдың қолында ұстайсыз, сол атасы кітабын сұратыпты. Сіздің кітабын? Иә. Баяғыда мен осы тауып берді, енді келіп тұр ғой. Сосын айтты, мен атам сіздің кітабыңыздың кітабын сұрасам, сонда әкеліп беріңізші. Сосын тағы барады, әкеліп береді, сосын айтты. Негізі мен қалыңдық іздеп жүрмін депті Олжас. Сосын біздің келінімізді негізі сізге сіздің энергияңыз аз екен деп, сізге энергияңыз толтыратын қыз керек деп. Сосын айтты, оны толтырады дегенде мен де отырамын. Келін таңдап тұр. Сонда келін таңдап тұр. Құндасаң үшін. Сосын Олжас келді үйге келіп айтады, үйдеп айтады. Көке апа, бір қызбен таныстым, сіздерге ұнайтын сияқты дейді. Критерий біз болып тұрмыз ғой, сөзсіз. Сосын біз айттық оны жақсы анда келін деп тұрмын. Сәлемет қызға, біз барамыз көрейік. Сіз шешесін көріп қызын алды. Қыз көру дәстүр ғой қазақта. Шешесін көрейік, ортасын көрейік. Әлі ешқандай әңгіме жоқ, құдалы. Сосын сәлем айтады осылай. Сосын айтады, келсін дейді. Сосын бәйбішемді алып, екеуміз сәлемет тұрыштық қалмақта. Досымызбен бір машинамен барып, қаскелеп тұрып барсақ, сойысып қойыпты. Өздері ғана атасы, тұңғыш немересі екен, өзі қолында өскен, енді әжесі қайтыс болды. Сосын әкесі, шешесі, өздері ғана. Сосын жаңағы енді қонақ аз отырып көп шынайды ғой. Сол қарауысы жаңағы құдамыз жаңағы бұрыннан біз танитынымыз жарқылдап қарсы алды. Қазір құдамыз шымы жылып қалды ана дедік. Одан кейін құдағы үн жоқ. Аяғымен үш метр ана жерде тұрып келіп сәлем беріп жаңағыдай қызмет етіп жүргізі жоқ дедік. Үйде яғни қожайын құда екен дедік, екі дедік. Үшінші қариясы бар адамның қазанасы бар, ана кісі шежірені соғып отыр атасы. Сосын енді қазақ сөз бар ғой, айран сұрап келіп шелегін жасырма дейді. Сосын айтты, осылай осылай балалар бір бірін көрген екен, сол енді сіздермен танысайық деп келді, көрейік жаңағы деп. Қыз көру деген дәстүр бар қазақта. Сол дәстүр бар ғой кәдімгі. Біз енді өзіміз көру келдік. Соғасын бір кезде атасы айтты, оны не көретін бар? Қолдарын жайындар деді. Мен таниды ғой енді, кітабым сұрады болды. Сіз сияқты күнде көреді. Қолын жайып, балалар бақытты болсын деді. Батасын бітті. Сосын үйге келдік, Олжасқа айттық. Олжеке? Печать бұл. Ох, бұл боласын ол. Ол күтпеген ондайды. Жоқ, болмайды. Мен жай ғана айттым ғой сіздерге. Мен сізге барып жаңағы келісімшарт жасап айтқан жоқпын ғой. Өйткені өзі шабыт университет сабақ береді. Міндетті алымдан. Айнала толған қыз, биші, операшы толған жаңағы гүл. Басты беру оңай ма? Көкке шапшиды тулай. Сосын біз айттық, шешесі айтты, ей Олжас, біз бата бұза алмаймыз.
Үлкен дүрін басасып келдік. Сосын айтады, "Емен оғанда предложение жасаған жоқпын ғой" дейді. Предложение деген бірге жастар. Иә, иә, жастар. Шешсе де істі кетпейді, зайым жұмысын жасайсың. Содан жаңағы ақшасын жаңағы бәрін жібертіп бар, енді жасай бер, не істейсің деп. Сон барып көктейге барып жаңағыдай рәсімдер өзі жастар жасайды. Сонда былай қарағанда ол талай осындай ұсыныстар айтты, біз қабылдамай жатырмыз ғой. А мына таңдағанда ол айтып отыр, сіздерге ұнайтын сияқты, түсінесіз бе? Сіздерге критерий қандай? Жол сіздерге беріп отыр. Әлбетте, өйткені біз кішкентай кезінен бастап жаңа өзі айтқандай үйреттік қой. Қатынды саған біз таңдаймыз.